Мемлекет башысы өңірлерге ауыл кітапханаларына 100 кітапты акция жолдады. Бұл бастаманы облыста алғаш боп Қызылтөбе ауылдық кітапханасы қабылдады. Мұнайлыдағы кітап қорына мемлекет башысы атынан 100 кітаптан 4 топтама сыйға тартты. Мақсат ауыл кітапханаларына жаңа туындыларды жеткізіп, жастардың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру, шалғайдағы ауыл аймақтарға жаңа туындыларды таратып, көркем әдебиетке деген құлшынысты ояту. Алғашқа осы облыс көлемі бойынша бірінші ауданға осы Мұнайлы ауданына келіп жеткізілді. Оның ішінде осы ауылдық кітапхана қазіргі осы ғимаратта тұрмыз, осы ауылдық кітапхананың Қызылтөбе ауданы. Осы ауыл тұрғындарына арналған, ауыл оқырмандарына арналған негізгі осы бүгінгі кітаптарды сыйға тартып, бүгін сыйға тартып отыр. Енді осы негізгісі осы оқырмандарды оқуға, кітаптарды қызықтыру. Айта кетейік, бұл шара үшін облыс бойынша 4 кітапхана таңдап алынған. Олар Қызылтөбе кітапханасымен қатар Таушық, Кендірлі, Бостан ауылдарындағы кітапханалар. Олардың барлығына 4 топтамадан 100 кітап табысталады.